иман мен амал бір тұтас па? Жоқ, иман мен амалды бір тұтас деп айта алмаймыз. Өйткені біраз бір тоқтап түсіндіретін бір жағдайлар бар. Неге десеңіз, бірден мынау Хазірет Ғұмар жеткізген риуаятта біз Алланың елшісімен отыр едік дейді. Кейін қара шашты, ақ киімді ұзақ сапардан келінген кісіге бір ұқсамайды дейді. Бөтен бір кісі келді арамызға. Сол уақытта келіп пайғамбардың алдына отырып, тізесін пайғамбардың саллаллаху алейхи ва саллям тізесіне қойып сұрай бастады сұрақтар. Біз аң-таң тыңдап отырмыз дейді. Сол уақытта мәл ислам деп сұрақ қойды. Хадистің ішінде келеді, ислам дегеніміз не дейді. Сосын барып пайғамбар ислам исламның шарттарын айта бастайды. Ол Алла Тағалаға куәлік беру керек екендігін, намаз оқу керек, ораза тұту керек деп әрқартай сай бастайды. Кейін қат садақты, сен рас айттың. Әрқартай мәуәл иман, иман дегеніміз не деп сұрақ қояды. Бұл уақытта пайғамбар ислам әл-иман билля уа мәләйкатихи уа кутубихи уа русулихи деп әрқартай сай бастайды. Бұл жерде де яғни иман дегеніміз Алла Тағаланың бар екеніне иман келтіру, періштелердің бар екендігіне иман келтіру, оның кітаптарына иман келтіру деп иманның бардарын сай бастайды. Енді осы жерде қарасаңыз, иман дегеніміз не деген уақытта бірінші Аллаға иман келтіру дегеніміз тұрады. Артында оның ішінде бір амал ету, немесе оны сен амал етпесең мұсылман болмайсың деген нәрсе тізбекте келмейді. Демек бұл жерде екеуінің айырмасын көрсетіп жатыр. Әуелі бірінші иман келетіндігі турасында. Кейін хадистің әр жалғасына назар салатын болсаңыз, Хазірет Ғұмар біз аң-таң болып қалғаннан кейін пайғамбар алейхиссалам, ей Ғұмар, бұл кісінің кім екенін білесіңдер ме деп сұрады дейді. Жоқ, Алла және оның елшісі білушілік деген уақытта ақиқатында бұл хазіретті Жәбірейіл еді. Бізге дінімізді, иманымызды үйрету үшін дейді. Міне, бірінші сабақтан осыдан. Екінші мәселе, қарапайым мысал келтірейін. Отбасын алайық. Отбасы неке ұрды, жас отбасы, бала шағасы әлі жоқ. Біз оны шаңырақ көтерді, бұл жас жұбайлар отбасы деп айта аламыз ба? Әрине айта аласыз, оның бала шағасы жоқ болса да. Ал енді белгілі бір жылдар өтті, уақыт келді, дүниеге сәбилер келді, отбасында балалар бар. Бұл отбасы әуелден өзгеше ме? Бұның да статусы отбасы. Дәл сондай пайғамбардың хадисінде Бухариден, Имам Муслимнен келеді. Иман дегеніміз 60, тіпті 70 бөліктен тұрады дейді. Қарасаңыз. Яғни амал деген соның бір тұтас бөлігі ғана ішіндегі. Адам шын көңілімен, ықыласымен, ниетімен Алланың барлығына бірлігіне иман келтіргеннен кейін ол, жаңа біз отбасын мысал келтірген сияқты, ол да мұмин иман келтірген кісі болып табылады. Ал оны біз мұсылман емессің, немесе сен кәпірсің деп сызып тастауымызға ешкім құқық берген жоқ. Бұл келесі бір хадисті келтіретін болсақ, бұл Убайдулла ибн Абдулладан келеді. Бұл жерде, бұл өте танымал риуаят, бұл жерде уа Алланың елшісі деп бір күңді алып келеді. Мен мұсылман болса азат ететін едім, мұсылман азат еткім келеді дейді. Сол уақытта көріңізші деп күнге сөз береді. Алланың елшісі, Алладан басқа құлшылық етуге басқа лайық құдай бар ма деген уақытта ол кісі лә дейді. Жоқ. Кейін барып, мені Алланың елшісі екеніне сенесің бе деген уақытта ол кісі және де иә, сенемін дейді. Осындай қып бірек сұрақ қойғаннан кейін барып, кейін мына кісіні азат ет деп сахабаға айтады. Яғни ол кісінің мұсылман екендігін білдіреді. Мумин иман келтіргендігі турасында. Бұған қатысты енді көптеген ғалымдарымыз осы жерде бір ерекшелікті айтады. Кімде кім ойларын түйіндей келе, кімде кім Алланың барлығына, бірлігіне, ықыласымен иман келтіргеннен кейін одан артық біз дәлел сұрай алмаймыз дейді. Осы негізгі дәлел айғағымыз.